Екі дүниеге, екі дүниенің де жақсылығы емес. Мына бір сұрақ, маңызды сұрақ болғаннан кейін жауап бере салайын. Бұны жауап бергім келіп жатқаны, жақында тәңіршілдер сол менің сөзімді қырқып ортасынан осы жерді алып айтқан еді ғой. Ата-анаң демалады дедім ғой енді. Шынымен ол бұл өзі мысалы қазір мына жерде көпшілікке жауап беріп отқаннан кейін бұл жерде бүкіл Қазақстанның адамдары отқан шығар, әр елден, әр өңірден сол үшін біз барынша шамамыз жеткенше жұмсақ қылып жауап беруге тырысамыз ғой. Бірақ кейбір кездері өзі ол солардың өзінде де бар ғой, көпшілікке айтылатын әңгіме, бір адамға айтылатын әңгіме, 4-5 адам отырған кезде айтылатын әңгіме деп сол 5-6 адамның ішінде, 10 шақты адамның ішінде сұрақ жауап болып жатқан кезінде біреуі жаңағы сол әпенділердің бірі еді. Баласының намаз оқығанына қарсы, ораза ұстағанына қарсы, сақал қойғанына қарсы, қызының орамал таққанына қарсы соған ашуланып тұрып айтылған сөз болатын бұл. Әке шеше демалады деп ше. Ал расында да намаз парыз етілді ма? Бізге намазды кім парыз етті? Алла Тағала парыз етті ма? Бұл сенің ата-анаң рұқсат береді, бермейді деген нәрсе жоқ. Осы жерде мына тәңіршілдер, қарашы, қуларды қара. Ақымақтар сөздің мағынасын түсінбеген адам сап не дейді? Ата-ана разылығы, Алла разылығы деген қайда деп. Дұрыс, ата-ананың разылығы бұл Алланың разылығы. Бірақ қай уақытта? Алланың бізге берген парыздарының қасында емес ол. Біз ата-аналарымызға бойұсынамыз. Ата-аналарымызға уф деп айтпаймыз. Ата-ана деген бізде бұл өмірде бірінші адамдар, көзіміз көрген адамдардың ішіндегі біріншісі құрметке лайық адамдар. Бірақ қияметте сенен сұрақ жауапты ата-анаң ала ма? Жоқ, Алла Тағала алады. Бірақ Алла Тағала сенің ата-анаңнан артық тұрады ғой. Бұл қулар соны айтқысы келмей тұр ғой. Ата-ана разылығы, Алла разылығы. Жарайды. Ата-анаң саған арақ іш деді. Кейбіреулер айтуы мүмкін. Қай ата-ана ол? А, баласына іш деп айтатын. Ондай ешектер көп ондай. Ондай ешектер көп. Отбасында отырып жаңа жылда ішіп талайын көргеміз ғой. Әкесі мен баласы соғыстырып ішіп отқан. Міне, мен әке шешем маған арақ іш десе, солар разы болсын деп ішсем, ата-анаң разы болды, саған Алла разы болды деп ойлайсың ба? Алла Тағала сені лағнеттеп жатыр ғой. Намаз оқитын кезде, ораза ұстайтын кезде, балиғатқа толған адамға парыз ғой, иә, әуретін жабатын кезде, қыз баласына балиғатқа толғаннан кейін ата-ана қарсы бола алмайды. Өйткені бұл Құдайдың берген парызы. Құдай ата-анадан жоғары тұрады. Мына тәңіршілдер осыны қайтадан жақсылап тыңдап алса дұрыс болар еді. Ал шариғатқа қайшы келмейтін жерде біз ата-аналарымызға қарсы шықпаймыз еш уақытта. Керек десең ата-анамыздың алдында дауыс көтеріп сөйлеуге ақымыз жоқ біздің. Ал қараңызшы, намаз сізге парыз етілді. Сізге кім парыз етті? Алла Тағала парыз етті. Енді сен Алланың айтқанын істейсің ба, ата-анаңның айтқанын істейсің ба? Алла Тағала оларға сені берді ғой. Өзі ата-анаңның өзі Құдайдан жалынып отқан жоқ па? Ей Құдай, мына баламды аман қылшы. Құдай, баламның денін сау қылшы. Ақылын бүтін қылшы. Мал жан берші оған деп ата-анаң сол Құдайдан жалбарынып, Құдай бәрін шешеді екенін біліп отқан жоқ па? Ал енді қарашы, Құдай сені жаратар кезде анаңның құрсағында сені кішкентай бір сасық судан, сені ет пен терімен айналдырып, сүйегіңді қоршап жаратып жатқан кезінде сенің әке шешеңмен ақылдасты ма? Тәкім, Берікбай, Серікбай, қалай қылайық? Мұрнын түзу қылайын ба, жоқ қисық қылайын ба? Көзін көк қылайын ба, қара қылайын ба? Құйрығын дәу қылайын ба, жоқ кішкентай қылайын ба? Аяғы 40-шы размер болсын ба, 45-шы размер болсын ба деп. Құдай сені жаратып жатқан кезде сенің ата-анаңмен ақылдасты ма? Керек десең, Құдай қаласа көтертпей де қоя береді ғой, жалынып жалынып кетер еді ғой. Иә Алла, бір бала берші деп небір жалынып жүрген отбасылар бар. Бірақ біліп тұр ғой олар Құдай беретінін. Ал енді 5-6 балаң бар. Құдай алса да сен мен ақылдаса ма? Тәк кім? Берікбай, Серікбай. Мына 5 балаң бар еді, қайсысын алайын? Қайсысы сенің өзі шаршатып миыңды ашытып жүрген қайсысы өзі? Біреуін алайын мен деп сенімен ақылдасады ма? Құдай сені
Сені жаратқан кезде ешкіммен ақылдаспаған, сенің жаныңды алатын кезде де ешкіммен ақылдаспайды. Және қияметте саған берген нығметтерді сұраған кезде Алла мен сенің араңда ешкім ортада уәсіле болып тұра алмайды. Ата анаң саған берген нығметтерді сен есеп берген кезінде, балам, қорқпа, сен үшін өзім тұрып берем, қаз жауап берем деп жауап бере алмайды. Сол балдарын намаздан, оразадан қайтарып жатқан ата аналар қияметте Алла Тағаланың алдына барған кезінде, не үшін қайтардың менің бұйрығымнан деген кезде, олар сені тастап безетін болады әлі олар. Мына тәңіршілдер бар ғой, бұлар әлі ата аналарынан, бала шағаларынан бірін-бірінен безетін болады әлі бұлар. Сол намаз бұл Құдайдың бұйрығы. Омен оны орындау үшін сіз ешкіммен ақылдасуға міндетті емессіз. Енді Құдай сені есі туас қылып жаратқан болса, онда сен намаз оқымай қой. Онда саған ешкімнің рұқсаты да керек емес. Намаз да оқымай қой, ораза да ұстамай қой. Ес алаң болып ауып жүре бер. Құдай ақыл берді ма? Абай атамыз не деді? Абай атамыз не деді? Ақылдыға иман парыз, имандыға намаз парыз. Абай атамыз айтқан жоқ қой, енді Абайды бәрі мойындайды ғой. Ақылдыға иман парыз, имандыға ата аналары рұқсат берсе ғибадат парыз деген жоқ қой. Құдайдың бұйрығына келген кезде ата ана қайтара да алмайды, еш нәрсе жасай алмайды. Негіз жасамау керек ата ана. Солай. Алла ақырын қайырлы етсін.